Левитацияның не екенін білесіз бе? Ол бір адамның ешқандай да құрылғының көмегінсіз ұшуы. Біз оларда тек сиқыршылар істей алады деп ойлаймыз, бірақ оны қарапайым адамда жасау мүмкін. Сәлем достар, бүгін мен сіздерге 5 левитация жайлы айтамын. Ұшып тұрған қыз деп аталатын бұл видео 2011 жылдың 2 наурызында интернетке жүктелген. Қазіргі кезде бұл видео 8 миллионнан да көп адамның назарын аудартты. Видео Ресейдің орманында түсірілген. Мен видеоға итімді түсіріп жүретінмін, бірақ не болғанын айта алмаймын деп жазды Евгений есімді автор. Автор ойнап жүрген итін түсіріп жүргенде кенеттен ұшып тұрған қызды көріп қалған. Қыздың қасында анасы болған. Біраздан кейін камераға түсіріп тұрғанын байқап, қыз бірден жерге түсіп сол жерден кетіп қалады. Үнді йогалары монахтар сияқты левитация жасай алады. Интернеттегі үндістердің левитация жасаған көпшілік видеосында қандай да бір құрылғының көмегімен ұшып тұрғандай болып көрінеді. Бірақ левитация жасай алатын үнді уникумдарда кездеседі. Сондай жігіттің бірі левитациясын видеоға түсіріп алған. Бұл видеода беймәлім күш ұйықтап жатқан әйелді көтеріп алады. Әйелдің айтуы бойынша ол ешқандай да күдіктенбеген. Ұйқыдан тұрған кезде үстіне көгерген жерлерді көргенде оны алаңдата бастаған. Содан үйіне камера орнатып қойғанда осы өзінің левитация жасағанын байқаған. Бұл видеода канадағы сиқыршы Мэтью Стюарт әйелге левитация жасайды. Видеода қыздың астында қандай да бір зат жатыр. Жігіттің айтуы бойынша ол зат сақтану үшін керек дейді. Мэтью басында 2 адамға левитация жасағысы келген, бірақ белгілі бір себептермен оның қолынан келмеген. Содан тек бір адамға ғана левитация жасаған. Және де соңында бүткіл әлемге танымал сиқыршы Динамо. Динамо өзінің левитациясын сынағысы келіп, ғимараттың үстіне шығып ұшқан. Көбісі 2 темірдің ортасында жіп тұр деп, сол жіппен көтеріліп бара жатыр деп ойлайды. Бірақ ғимараттың ең төбесіне, яғни темірден биік ұшқанда жіпте бірге ұшпайды. Және де оның Бразилиядағы Иса ескерткішінің қасында левитация жасағаны көпшілікке танымал. Не дегенімен ол иллюзионист емес пе? Бүгінге осы, сіздермен бірге болған мен FT Fury, Clickfuss каналынан дауыс үшін кешірім сұраймын. Видеоны лайк басыңыздар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Аман, сау болыңыздар.